Саламатсыңдар ма үшқоңыр салушылары? Бүгінгі сабағымыз 4-ші модуль бойынша негіздер мен іргетастарды сұрыптау. Пән негіздер мен іргетастар оқу практикасы. Сабақтың тақырыбы іргетастар мен негіздерді жобалаудың басты ережелері. Сабақтың мақсаты: бірінші, іргетастар мен негіздерді жобалау барысында Долматовтың 3 принципін ұстау. Екінші, салынатын үйдің топырақ негізінің әркелкі шөгуінің жер бетінен жоғары орналасқан конструкцияларға тигізетін әсерін бағалау. Үшінші, жер қазу жұмыстарын жүргізу мен іргетас орнатудың тиімді тәсілдерін қолдану. Профессор Долматов іргетастар мен негіздерді жобалау барысында 3 принципті ұстауды ұсынады. Бірінші принцип: іргетастардың топырақ негіздерін олардың шекті күйлері бойынша есептеу. Екінші принцип: үйдің жер үстіндегі бөлігінің іргетасының топырақ негіздерінің бірге бүтіндей бір жүйенің құрамында үйлесімді және берік жұмыс атқаруының қажеттілігін ескеру. Үшінші принцип: мынандай деректерге сүйене отырып, іргетастар мен негіздерді жобалауды жинақты түрде шешу. А. Құрылыс алаңының инженерлік геологиялық және гидрогеологиялық жағдайлары. Б. Салынатын үйдің топырақ негізінің әркелкі шөгуінің жер бетінен жоғары орналасқан конструкцияларға тигізетін әсерін бағалау. В. Жер қазу жұмыстарын жүргізу мен іргетас орнатудың тиімді тәсілдерін қолдану. Іргетастарды салу тереңдігінің шамасына байланысты екі топқа бөліп қарастырылады. Бірінші, алдын ала қазылған шұңқырларға котлован, траншея орнатылған салу тереңдігі шамалы іргетастар. Әдетте мұндай іргетастардың табандары 1-5 метр тереңдіктен жоғары орналасады. Екінші, салу тереңдігі үлкен іргетастар. Олар көбінесе топырақ қабаттарын бойлай, табандарын немесе тіректерінің төменгі ұштарын тереңге жеткізе орнатылады. Мысалы, қадалы іргетастар, іргетас құдықтар, кессондар. Суретте көрсетілген қадалы іргетастың жерге орналасуы. Құрылыс іргетасы кезіндегі бөлу жұмыстары. Іргетастарды орнату бойынша геодезиялық жұмыстардың алғашқы деректеріне ғимараттар мен имараттар арасындағы осьтерінің сызбасы және арақашықтықтары, іргетас құрылымдарына байланысы, таспалы іргетастар мен технологиялық жабдықтардың іргетастары және қазаншұңқырлар жоспары мен қиындысы, негіздері мен іргетастардың тіреулік беттерінің белгілері жатады. Іргетасты орнатудың дәлдігі іргетастар осьтерінің монтаждық осінен ығысу мөлшері және тіреулік беті мен жазықтықтардың жобалық деңгейінен ығысуы бойынша анықталады. Геодезиялық бөлу жұмыстарының жалпы принциптері мен тәсілдері бірдей болғанымен, әртүрлі типті іргетастардың орнатылуында өз ерекшеліктері болады. Құрастырмалы таспалы іргетастың монтажы суретте көрсетілген сыртқы іліндірудің осьтік шегелеріне тартылған сымдар бойымен маяк блоктары және бұрыштағы жастықшалар орнатудан басталады. Суретте көрсетілген құрастырмалы таспалы іргетастарды бөлу сызбасы. Бірінші, маяк блоктары. Екінші, сыртқы іліндіру. Үшінші, сымдар. Төртінші, тіктеуіш. Бесінші, теодолит. Алтыншы, осьтік қауіптер. Ғимараттардың ұзындығы үлкен болған жағдайда 5-20 метр интервалымен бірнеше аралық маяк блоктары орнатылады. Басқа блоктар тартылған сым бойынша қаланады. Бұрын қаланған блоктардың сыртқы қыры бойымен бекітіледі. Төселген іргетастар тұғырықтарына іргетастық блоктардың ішкі қырларын белгілейтін осьтерді көшіреді және осы осьтердің ізі бойымен блоктардың монтажы жүзеге асырылады. Жоспардағы блоктардың орнату дәлдігі сымдық тәсіл арқылы бүйірлік нивелирлеумен немесе теодолиттің көмегімен өлшеу арқылы, ал тігінен және көлденеңінен тіктеуіш және деңгейлеткішпен тексеріледі.
Блоктың бірінші қатарының монтажы аяқталған соң нивелирлеу жүргізіледі. Көлденеңнен блоктың жоғарғы бетіндегі ауытқу қатесі келесі блоктар қатары үшін көлденең жіктің қабатымен түзеледі. Суретте көрсетілген іргетастарды орнатуды бақылау. А суреті жарма тартылған сым тәсілі арқылы. Б суреті теодолитпен, В суреті бүйірден нивелирлеу тәсілі. Іргетастардың блоктардың монтажы аяқталған соң орындаушылық сызбасын құру арқылы олардың орналасуын тексереді. Онда блоктардың осьтерден ығысуы және нақты белгілердің жобалық шамадан ауытқуы көрсетіледі. Блоктардың биіктігі бойынша осьтерден ауытқуы 10 мм-ге дейін ғана рұқсат етіледі. Биіктігі бойынша орнату дәлдігін нивелир арқылы бақылайды. Атқарушылық түсірудің нәтижесі бойынша жертөле немесе техникалық жерасты қабатын жабатын жабын тақтасын салу үшін монтаждық көкжиектің тегістелуі жүргізіледі. Суретте монолиттік таспалы іргетастар қалыптамасы. Бірінші рейка, екінші нивелир, үшінші обноска, төртінші осьтік сымдар, бесінші қалып қорабы. Тапсырмалар. Бірінші ситуациялық сұрақ. Үйдің іргетасын қалағанда, қолдан цемент пен топырақ арқылы құйғанда нені ескерген жөн? Құрамында нелер болу керек? Қандай нәрселер қосу керек? Және өзге де алып қосар сіздің кеңесіңіз. Екінші, қыста іргетас салу мүмкін бе? Сіздің ойыңыз. Екінші тапсырма тест сұрақтары. Берілген тест сұрақтарына жауап беріңіз. Үшінші тапсырма қосымша тапсырма. Кітаптан және интернет желісінен бүгінгі тақырып бойынша қысқаша мазмұн беріңіз. Сіздерге барлық тапсырма түсінікті болса, маған Platons платформасы арқылы тапсырманы орындап жіберіңіз. Назарларыңызға рахмет.